Мен сағат 13:45 демек қалаулым шоу YouTube арнасында қалаулым сен интервью бағдарламасы басталды және бүгінгі біздің құтты қонағымыз Қазақстанның белгілі эстрада әншісі Рысбек Аташ. Рекен, қош келдің. Қалың қалай? Тағы да амандасып қояйық. Амандастық негізі, бірақ енді экранның этикасы ғой. Қалай жағдай, жаңалықтар бар ма, көңіл күй, сұхбатқа дайынбыз ба деген көп сұрақтар бар негізі. Жақсы, көңіл күй керемет. Ұйқыдан оянып келіп отырмын. Кеше жатып кеш тұрдым. Мына эфирдің форматы өзі қызық екен, YouTube каналынан тікелей эфир дегенде өзім қызық көріп келіп отырмын. Бұндай біздің қазақстандық системада осы 13 жылдан асты ғой эстрада жүргенімізге, бірақ бұндай тікелей эфирдегі YouTube-тағы сұхбатқа бірінші күнде кездесе бермейсің. Қызық болып отыр. Қызық болады деп ойлаймын, алла қаласа. Әрине, қызық болуға екеуміз де атсалысуымыз керек. Әрине, менің тарапымнан сұрақтар, мүмкін болғанша шынайы жауаптар. Жалпы көп өтірік айтасың ба өмірде? Әне қызық керек болса. Барынша шынайы айтуға тырысамын. Шынайы айтуға тырысасың, мүмкін болғанша. Мүмкінше. Бірақ керек кезде өтірікті де айта саламын. Өтіріктің керек кездері болады ғой. Шариғатта да бар. Құдай разылығын берген. Ешкімге зияны тимейтін болса. Ешкімге зияны тимейтін, адамдар татуластыратындай дүние болатын болса, болады. Екен, біз бір рет сұхбаттасқанбыз негізі. Сыр сұхбайтын деп жатырмын қалаулым жобасында. Және де кәдімгідей ұзақ әңгіме болды сол кезде. Кәдімгідей ашылып, біраз дүниелердің енді кәдімгідей ақтарып тастадық енді. Ішкі қазыналардың бәрін. Эстрада жайлы сөйлескенбіз. Есіңде ме жалпы? Есінде, есінде. Ұмытпайтындай сұхбат болды. Қалалымда ондай ұзақ ешкім жауап берген жоқ деді ғой. Шынымен де кәдімгідей бір сағаттай уақытты өзіңе арнадық. Бірақ дегенменен толық жауаптарды ала алмай қалдым. Өйткені сенімен сұхбаттасу кәдімгідей бір нақты сұраққа нақты жауап беретін адамды табу қиын ғой негізі. Сондықтан енді бүгін сол сұхбатты жалғастырамыз. Ең басынан бастайық. Енді халыққа өзің арай тобымен танылдың. Арай тобы деген кәдімгі сол кездері құрылғанда, жалпы өзі қазақ эстрадасының өзі бір екі лагерден тұрушы еді. Біреулері бір лагер орысша айтатын, ферма батысқа жақын, соларға еліктейтін, солардың сапасына жетсек пе деп жүретін, және де таза той, қазақи, бұрынғы дәстүрлі әншілер эстраданы айтып бастаған кезде. Арай тобы менің ойымша сол құрылған уақытында дәл өзінің нысанасына тиген сияқты. Өйткені ана жаққа да жатқызуға болады, мына жаққа да жатқызуға болатын бір жақсы топ болды. Өйткені клиптердің сапасы, киім кию, костюмерлердің жұмысы мына жаққа тартады, шығармашылығының мағынасы мына жаққа тартады. Сондай қызық топ болды. Жақсы көтеріліп келдіңдер, кәдімгі танымалдылыққа ие болдыңдар, бірақ бір сәтте арай жоқ болды. Арай жоқ болғанын талай енді мен дайындалдым интервьюға. Талай енді алып қашпа әңгімелері көп. Ресми жауап, шығармашылық жолымызды екі айыруға шештік. Өйткені әрқайсымыздың өзіміздің ұстанымымыз бар. Болашақты әртүрлі көреміз, сондықтан біз доспыз, бәрі жақсы деп жауап бересіңдер екеуінде. Медет екеуінде. Бірақ шынайы болам дедің ғой. Не болды? Неге топ сондай коммерциялық негізінде жақсы табыс тауып жатқан топ? Танымалдылыққа ие болып жатқан топ. Ең кәдімгідей міне биігіме көтерілдім деген кезде, енді тағы да көтерілемін деп бара жатқан кезде бірден жұмысын тоқтатты. Иә. Әрине оңай болған жоқ. Талай тер төгілді, еңбек болды. Студент кезімізде келдік бір негізі шынымен доспыз біз әлі күнге дейін. Ол рас, ақиқат әңгіме. Әлі көрген кезде бір бүйрегім бұрып тұратыны рас. Кәдімгідей бір андай тұстарда кездесіп қалсам, бір босап тұрған кәдімгідей босататындай достығымыз бар. Себебі өмірімнің жартысын сол жігітпен өткіздім ғой, енді бірге болдық бастайын. Бөлінуімізге енді нақты себепті ешқай жерде айта алмаймын. Себебі жеке медетке қатысты деп айта алмаймын ол шешімді. Да ол себептің өзін айту әрине қиын. Өйткені екеуіңнің де өмірлерің бар. Қазір енді интервьюда ашық айтсам, ертең содан кейін дауғаласып кете ме, содан кейін ана жақ дұрыс түсінбей қалып, медет мысалы дұрыс түсінбей қалып, ұрыс қаласып кете ме деп ойлап отқан шығарсың, оны түсінемін. Сондықтан қатты қинамаймын, бірақ негізгі себебін айтсаң жеткілікті. Себеп дегенде мысалы ұрысып қалдық,
ренжісіп қалдық, бір-бірімізді түсінбей қалдық деген сияқты. Неге түсінбей қалдың емес, сол не болып қалғаны жайлы? Жоқ, ұрысқан жоқпыз. Ұрысу, ренжісу деген күнде болатын мәселе ғой, ол болай береді. Бірақ біздің топтың басында келіскеніміз бар еді, қанша ренжісек те, ұрыссақ та, тіпті төгілессек те, жұмыс-жұмысымен болу керек. Жұмыс бізді қосып жібереді бәрібір түбінде. Адам болғаннан кейін бірде ренжіп, бірде қуанып тұрасың, ол бізге жұмысқа қатысы болмасын деп. Ол жерде тіптен ол мәселе болған жоқ, ол жерде оны қалай айтсам болады, қалай жеткізсем болады. Ақша бөлі салмадыңдар ма? Жоқ, ақша емес. Медеттің қалай айтады екен, өте қиын сұрақ екен. Ол көп кездесе бермейтін жағдайды, көп ренжісіп қалады, бөлісе алмай қалады, ондай жағдай болған жоқ бізде. Медетті ана мешітте отырған кезде жұмаға барамыз ғой арасында. Сол кезде отырып алладан тілеген кезде сөйтіп айтатын едім, осы өмірдің соңына дейін бірге ән айтсақ, ана өмірде ән айтуға болатын болса, сол өмірде де біздің тыңдарманымыз болса екен, бірақ ол жерде де бірге айтсақ екен деп мен бөлінеді деп ойлаған жоқпын. Сосын медет семья болды. Сөйтіп жауап берейінші, семья не болғаннан кейін барып біз топ бөлінді ғой былай айтқан кезде. Менің семьям енді ол арай кезінде болған, мен 2009-да үйленіп қойған болатынмын. Бірақ осы жайлы көп айтпайсың, неге? Енді келіншегім жайлы көп айтпайтын едім, қазір айтып жүрмін ғой, 10 жыл болғаннан кейін кішкене күш беріп қойдық па, айтып қоямыз арасында. Олай айтпайтын едім. Жалпы қазақ санын айтпайды дейді ғой, бірақ дегенменен Ырысбек Аташ дегенде отбасы жайлы өте аз мәлімет береді біздің ғаламтор. Өйткені қазіргі соңғы кездері айтып жүрсің, иә менің жарым бар, көп болды отасқалы деп, балаларының санын айтпайсың, бірақ міне-міне көп балалы отбасының иесі боласың өзіңе, бұйырса. Көп балалы отбасымын ғой. Енді негізі менің бұрынғы... Бізде көп балалы отбасы төрттен артық емес пе? Төрттен артық. Төрттен басталады ғой. Төрттен басталады, иә? Төрттен басталады. Демек, қазіргі таңдың өзінде көп балалы, Аллаға шүкір. Енді мен өзім ұстанған принципім, мен өзім келіншегімді көп жариялағым келмейтін себебі, біріншіден қызғанамын келіншегімді. Қызғанасың? Қызғанамын. Екіншіден мен келіншегіме қарап, енді ашынайы сұхбат боласын айтып отырмын, мен келіншегіме қарап көріп отқан көрермен, мына қыз мүшіне қыз екен деген сияқты сөзге қалмаса екен деген көкейде сондай нәрсе бар да, сосын әртүрлі адам бар ғой енді көріп отыратын. Көз тимесін деп айтатын шығар оны бір сөзбен айтқанда қазақта. Сөйтіп әркімнің көзімен сөз тимесін деген ниетте шығарғым келмейтін тұғын басында. Енді ол қазіргі таңда енді сол қалыпты дүниеге айналды, барлығы да көрсетіп жатыр, барлығы да бүйтіп жатыр. Сосын өмір бойы сұрап келе жатқан мәселе сол, тіпті біреулер сұрамайтындар білмейді де үйленгенді. Сосын 10 жыл болғанға орай адам өскеннің возрастымен көзқарасы өзгереді ғой. Мен баяғы 20 жасар емеспіз, енді 25-ке келдік деп жасында айтып кетсең. Соны қазір көзқарасы өзгерді. Қазір енді тарихта қалайық, таспада. Пәленшенің келіншегі де қалған, Шәмшінің келіншегінде таспасы бар, ананың келіншегінде таспасы бар. Менде бір Алла қаласа айтарым бар жігітпін, аман болсам, әлі бір белестерге жетіп атсам, тарихта менде отбасым қала қойсын, осындай адам болған екен деп деген мақсатта бір жағынан. Жалпы бір орыс жазушының айтқаны бар, ұлы болудың сыры дейді, ұлы дүниелерді жасап қана қоймай, сен өлгеннен кейін сол ұлы дүниелерді халыққа жеткізетін жар табу дейді. Сол сияқты. Осы отасқанда қанша жасында болдың? Мен ол кезде 21 жаста болдым. 21 жас. Өнер деп келген. Жалындап тұрған жастық шақ. Енді бәрі басталып жатыр. Жалпы қиын болды ма? Мысалы, әсіресе өзі психологтарды айтады ғой, отбасының алғашқы кризисі 3 жылдан кейін пайда болады. Басында енді жарайды, махаббат жалынымен 1-2 жыл өтті делік. Бірақ содан кейін мысалы сахнада жүрсің, саған деген назар көп. Оның үстіне мысалы топ құрылды, жұмыс істеу керек, күні-түні запись, күні-түні гастроль деген сияқты. Дегенменен бұл белгілі бір әсерін қалдырмай қоймайды. Әрине оңай емес. Өнерден тыс адамның өзі жастай үйленсе көп не болады, ақыл тоқтатқаннан кейін бәрін түсініп бастайды, басында нелер болады, жаңағы айқай-шулар болады деген сияқты. Енді мен басында үйленген кезде кішкене келіншегіме қатал болдым, шынымды айтайын.
үйде көп болмай, тіпті үйленген кездерде бір екі айлап, үш айлап. Бөлек шықтыңдар ма, жоқ, атанамен бе? Жоқ, бөлек шықтық. Атанам Ақтауда. Біз Алматыда тұрамыз. Мен 2006-та келдім, арман қоп, судын Алматыдамын әлі. Келіншегім үйде қалады, мен екі шайлап кетіп қолам, манаққа кетіп қолам, манаққа кетіп қолам, өте қиын, жаңа келіншекке көп мән бермеймін. Сосын енді сол кезде өзімнің бір балалық ұстаным бар, әйел адамды жақсы көруге болмайды. Жақсы көрсең, сезімге бой берсең, жұмысың тоқтайды. Басына шығып кетеді. Иә, басқа шығып кетеді. Ертең ата-анаңа лайықты бір сыйлау ақысын лайықты түрде бере алмай қалады деген сияқты бір балалық ойлар болды. Сөйтіп жүрдім жас кезімде, шынымды айтсам. Сосын енді өнер, отырмаймыз бір жағынан, өнерде алып кетеді, ана қалып кетеді, міне қалып кетеді. Сөйтіп жүреміз, енді жаңа өткенде сұхбатта да айттым ғой, жаңа үйге келсем үйде бала жүреді деген сияқты. Көп уақыт үйде болмаймын мен, шынымды айтсам. Сөйтіп, сөйтіп келіп енді қазір ғой, Аллаға шүкір, қазір уже бір-бірімізге төселіп, адам үйленгеннен кейін 2 жыл, 3 жыл уақыт бір-біріне үйренісуге негізінде керек. Ол мен солай қабылдады, солай түсінді. Сол үшін қазір менде ана көп семьяда болып жатқан проблемалар бар ғой, көп ондай проблемалар көп жұғылыға бермеймін, Аллаға шүкір. Барлығына күнет, барлығын дейді, менің ойлағанымдай идеалымды мен жасап алдым десем болады, былай айтқан кезде маған қандай керек. Бірақ бұл нәтиже ғой. Нәтиже. Жеңгеміз әуелі шыдамды кісі екен, біріншіден, иә, сабырлы кісі екен. Бірақ енді осы дүниені зекіп жеткізуге болады. Болса да осы, болмаса да осы, шыдасаң да шыдайсың, шыдамасаң да шыдайсың деп ақылмен жеткізуге болады. Сен қайсын таңдадың? Мен енді екеуінің қоспасы деп білемін. Мен сол кездегі ақыл деңгейінің дәрежесі мен сол кезде сол ақылдан шығады ғой барлық, барлық ақылым жеткен жері сол деп ойлаймын. Екеуін де істеген сияқты болдым. Бірақ мен қазір рахметімді айтамын, себебі оған анау мынау адам төзе алмайды. Үйленгеннен кейін бір жыл жарым, екі жыл Ақтауда да болды ол. Ата-анамның қасында, иә, салт дәстүр ол. Жезқазғанның қызы. Әр жердің салты басқа, иті қара басқа дейді. Сонымен Ақтауға үйренісіп сол жерде жатты Ақтауда. Осы мәселенің бәріне шыдаған төзген келіншегіме алғысым шексіз. Көп көп рахметімді айтамын, шынымды айтсам. Анау мынау адам оған төзбейді негізінде. Төземі бар негізі ар жағында. Жезқазған жақтан дедің өзіңе. Жезқазған жақтан. Қасымдағы Медеттің туған нағашы қарындасы. Иә, өткен жолы сұхбатта айтқансың. Кәдімгі Медеттің үйіне қонаққа барған кезде көріп қалдым да, көп ойланбай бірден үйренемін дедім. Медеттің әжесінің үйіне барғанда, Медеттің ауылына қыдырып бардық, әжесінің үйіне барғанда шай құйып отқан қызды көрдім. Демек, мысалы, сол арай тобы тек қана достық емес, туыстық қарым қатынасы да орнаған, сондай бір өте жақсы жұп болдыңдар Медет екеуің. Қазір бір өкініш бар ма? Әттең осы арай әрі қарай жұмысын жалғастырса, мынандай дүниелерді де жасайтын едік, былай да жасайтын едік. Ерте болды бұл негізі деген сияқты. Өкініштер енді біткенде жақсы болатын еді деген сияқты өкініштер әрине бар. Себебі жаңа өзің айтқандай арай тобы бастаған кезде жұмыста кәдімгідей Алла бір бағымызды беріп шығарған әнімізге етіп таңдауымызға етіп екеуміз бір бірімізге үлесімізді тауып біраз адамдар мен көп жерде болдым, міне осы топ сияқты жұмыс жасаңдар деген, қазіргі мен деген продюсерлерден өзінің проектшілері айтып келіп жатады ғой, сол кезде сондай еді. Арай десе кәдімгідей ашуымыз келетін, себебі солай ұйқыдан оянатынбыз деп айтады да. Қазіргі бірінші екінші нөмірде жүрген жігіттер, бір көрсеткіш болдыңдар. Иә, бірінші екінші нөмірде жүрген жігіттер, қазір есімдерін атамай қой, солардың аналары, продюсерлері, бауырлары солар келіп айтады екен жаңағы, міне мыналарды көрдің бе, мыналарды көрдің бе, шынымен де сондай бір еңбекқор топтың қатарынан болатынбыз да. Сонымен сөйтіп келе келе орта жылға келгенде кішкене еріншектік таныттық белгілер септілерге байланысты. Сол еріншектігіміз үшін өкінемін, себебі қазір сол бағытта тоқтамай, сол темпте жасағанда бәлкім басқа белестер шығар ма еді алдымызда. Үлкен белестер бар еді негізінде. Сосын арай тобын жалпылама алатын болсақ, арай тобының өзінің жасаған нелеріне өкінбеймін, арай тобына қатысты өкініштерін басқа нәрсеге қатысты. Өкініш менің ойымша тағы да бере алатын еді ғой. Жасалған дүниелерден өкініш емес, жасалмаған дүниелерге өкініш. Әттең деген сияқты. Ондай бар, ол да бар. Бірақ енді әлі де ештеңе кеш емес. Әлі де енді сен қазір өзің жеке әнші ретінде, Медет әлі өзің жеке әнші ретінде жүрсіңдер. Енді өздеріңді танытып алдыңдар, аттарыңды шығарып алдыңдар. Арай тобы қайтадан қосылып, қайтадан жұмысын жалғастыру мүмкін бе, қалай ойлайсың? Енді уақыттың еншісінде, Алла біледі. Мен Медетпен қазір де звондап қосыла аламын. Мен ойлаймын, Медет қазір мен қоңырау шалсам, кетіп қарсы болмайды ол Медет. Енді не күтесің? Қарсылық танытқан өзім, топты бастаған өзім, тоқтатқан да өзім.
себебі оның үлкен факторлер бар, жаңа айтылмайтын факторлерім. Жаңа намек тастап кеттім, отбасы дедім, намек тастадым. Өзімнің жеке принципім, енді бөлінетін кезде әрине қиын болды, мен шешім қабылдайтын кезде. Неге мен өзім жете алмаймын сол арайдың жеткен жетістігіне? Жеттің ба? Мен неге істей алмаймын деп. Жоқ, әлі жеттім деп айта алмаймын, бірақ келе жатырмын деп айта аламын, алла қаласа. Сосын мен ана қысқаша бір нәрсе айта кетейін. Ақтауға барып, Ақтауда бір 7-8 ай жаттым мен. Тойға шықтым, сол жерде бүйттім, сөйттім, соны бір өзіме керекті суманы жинадым, өнерге саламын деп. Сол мен сол суманы қолымда ұстап отырып ойлаймын ғой. Осы өнерді қойып кетейін ба деп әкеммен ақылдасып отырмын, осы өнерді тоқтатсам басқа бизнеспен де айналысуға болады ғой деген сияқты. Сол кезде әкем қысқаша айтқан жаңағы, сынып қалдың ба не балам деген мағынада айтты да қарап. Солай түсіндім да әңгімесін. Сосын жоқ, мен бұйыртса әлі айтарым бар. Әкенің бірақ ауыз сөзі қандай жауап берді дейсің ғой. Содан кеттім, болды, мен шешілді деп. Бірақ құдай қаласа осы жолы Алматыға кетіп бара жатырмын. Енді есейіп ақыл тоқтатып кетіп бара жатырмын. Достарым, бауырым, айналам сол жол кілең, сол жақындарым. Бірақ осы жолы жеке жалғыз деген мақсатта кеттім. Әйтпесе арай тобын қазір де қосып жіберуге болады. Екен, жалпы жеңгеміз жұмысыңа араласа ма? Жоқ. Тыйым ба? Араласқанда өзім ақылдасам, өзім мынау қалай, мынау қалай деген сияқты нәрседе абылай араласпайды. Сол араласпағанның себебінен арай тобы тұрған болатын десең. Енді қазіргі таңда дейін де, мысалы жаңа ән жаздың, мына әннің енді мына жері дұрыс емес екен, былай екен деп, мысалы өзің ақыл сұрайтын шығарсың. Бірінші сыншы кімсің дейді? Бірінші сыншы ата анам. Ата анаңа жібересің әуелі? Анам да әнге жақын, әкем де жақын, алыс адамдар емес. Ата аналарыңыз айтпай ма, балам ау, бұл әндерді тыңдадық қой бір жерден, болған әндер ғой жартысы. Олар түсінеді барлығын, мына әнге ұқсайтын сияқты. Мен әндерді өзім шығарамын ғой, бір әндерге ұқсап кетеді, сол кезде айтады. Мынаған ұқсайтын сияқты деп айтып отырады, бірақ барлығын мен қалай түсінемін, солай түсінеді. Себебі мен өзім түсіндіргенім бар, өзің түсінгендер бар, ол кісілердің жеті нота ұқсамаса болды деген сияқты мағынада бір әнде. Бірақ негізі осы плагиат мәселесіне келгенде көп мін тағады саған. Әндері қатты ұқсайды. Қатты ұқсайды болғанда жарайды, музыкасын мүмкін авторлығын, құқығын сатып алып та жасап жатқан шығар. Бірақ жаңағы мысалы соңғы ән «Қазақ қызы». Ол тіпті қазақ эстрадасында бұрын естілген әндердің бірі еді. Есіме түспей тұр, Ринат Беді жігіт айтып жүрген. Руслан деген жігіт. Руслан, иә. Көп тарамаған, бірақ негізі болған таспалары бар. Бұл Русланмен келісіліп жасалған? Жоқ, бұл ән Руслан бізден көп бұрын шығарған жоқ, бір-екі ай бұрын шығарды, бірақ бізден бұрын Русланнан да бұрын шығарған қыздар болды. Сосын жаңағы облыс деңгейлерінде айтып жүрген әншілер болды. Тыңдадық біз олардың барлығын. Мен келген кезде жаңа Азамат деген бала маған студиядан қойды, осындай ән бар деп. Ана ән басылған кезде құлағыма қатты тиді, ұнап қалды кәдімгідей. Мен оған айттым, енді шындық дейін, берші маған. Мен өзім айтайыншы, осы әнді сенен сатып алайын, ақшасын берейін. Сен таптың ғой, бірақ сенің құқығың жоқ, бірақ дегенмен мен саған ақшаңды берейін деген кезде, жоқ, бірге айтайықшы деді. Жарайды, онда бірге айтсақ, бірге айтайық деп. Аналардікін естідік, енді бізге не қылды, бізге тақырып табу керек болды да. Сөйтіп былай ойлап, былай ойлап, қазақтың қызы деген тақырып таптық. Аналар бірінші шыққанмен, аллаға шүкір, енді біздің орындауымызда ән кеңінен тарады деп айтсам болады. Сосын ондай ешқандай плагиат деген нәрсе бізге жат нәрсе емес қой, барлығы жасап жатыр. Әні ерекше ұнағаннан кейін жаздым мен, шынымды айтсам. Бірақ енді ол дүниенің не ресми жолы бар ғой. Мысалы әрине шығармашылықта бір мысалы шетел орындаушысының әуенінің мотивін алып қалуы мүмкін, иә, сол шабыттандырып белгілі бір сөзге, белгілі бір туындының өмірге келуіне түрткі болуы мүмкін. Жалпы ол таңсық дүние емес, ол әлемдік практика. Бірақ негізгі мынандай ресми жүзінде оны кәдімгідей авторлық құқығын сатып алып, мысалы хабарласып, осындай ниетім бар, сіздің әуеніңіз ұнады, мен қолданайын, рұқсат беріңіз. Авторлық қоғамға сол үшін мысалы әр выступлениемнен ақша аударып отырайын деген менің еңбегіңіз. Ал сіз маған осы әнді орындауға рұқсатыңызды беріңіз, және де ән орындалған кезінде сөзінің мысалы авторы осы, әннің авторы осы деп мен сіздің есіміңізді көрсетейін деп кәдімгі ресми түрде әп-әдемі жасауға болады.
жасауға болады әрине. Мен бір нәрсені айтайын енді, шоу-бизнес көхіндесін көп адам біле бермейді ғой. Мен сұрап алдым, рұқсатын алдым деп айтатын адамдардың барлығы ала бермейді рұқсатын негізінде. Ақиқатын айтайын. Себебі деген қаншама енді бұған дейін де плейгаттар жасаған болатынбыз. Оны барып сатып алу, оны барып қол қойдырып алу, мына жақын мемлекеттер болса, алыс мемлекеттермен ондай переговорға түсу деген нәрсе ол қатты керек емес нәрсе негізінде. Олар аңдымайды да, себебі ондай үлкен рынктар үшін біздің рынок деген көрінбейді, оны көрмейді да деген сияқты. Ақиқатында сосын көбі жыртылып жатады, енді көремін, а мен сұрап алдым бар, мен қолымда қолхаты бар деп. Қазақ қызында да сондай әңгімелер болған. Жарайды дедім, соттап жатса көрерміз дедім, шешілетін мәселе. Бұл жерден шешім бар, аллаға шүкір шешеміз деген сияқты. Мына ең алыс деген жер Молдоваға дейін сұрауға болады. Молдова бар ғой кәдімгі, сол жерге дейін Қырғызстан, Өзбекстан деген жерлерден сұрауға болады. Ал былай қалған түрік мемлекетінен оны бізді іздеп ешкім келмейтін шығар, оларға керек емеспіз ғой біздер. Қызық емеспіз. Бірақ тыңдайды түркіде қазақ әншілерін. Енді осы бағдарлама арқылы түрік пен қазақты біріктіріп жатсыздар ғой. Жақында ғана мен бір видео көрдім Стамбул қаласында. Ахан Отыншиевтің «Шудың бойында» деген әніне кәдімгідей сол әуенге түрікше сөздер жазып бір қыздың орындап жүргенін көрдім, клип түсіріп кәдімгідей жақсы. Ізденіп жүрген адамдар тауып алған ғой, ұнатқан ғой. Ізденістік тура сол сияқты. Ана өзі сондай қызық әндер болады ғой, бір кенеттен шығып кетеді де бірден танып алып кетеді да. Анандай вирустық әндер, ана Шымкенттің қыздары зың деген сияқты. Оны да Түркияда көрдім, бейнебаян түсіріп кәдімгідей. Енді түрікпен проблема болып қалып жатса сіздермен шешіп аламыз, сіздер арқылы жақсы қарым қатынас. Бірақ Рысбек, ол дегенменен ауыр айтсам кешір, бірақ ұрлық қой. Интеллектуалдық менің өзім қиялымда, понятиямда ұрлық деген нәрсе, мына ән менің әнім десем, ол ұрлық деп есептеймін да. Сен біреудің әнін ұрладың, ол сенің әнің емес деп. Мен автормын деп шықсам, автормын деп шықсам да, иә. Ал ол жерде ашығын айтып, бұл мынандай кісінің әні, біз орындап жатырмыз деген. Енді мен мысалы, мен бір ән шығарсам, ол әнді мынандай облыстық деңгейдегі әншілер орындап жүрсе, мен қуанамын. Менің әнім демек хит болып жатыр. Анау тойға айтай берсін, апақасында берсін, бір адамдар соған қарсы ғой, жаңағы менің әнім арқылы нан жеп жүр бірден. Керісінше көмек болсын дейсің сен. Мен көмек болсын, бір жағынан көмек те болсын, бір жағынан ол маған да жақсы деп білемін де. Себебі менің әнім орындалып жатыр, ана жердегі отырған 300 адам тыңдап жатыр, ана кісінің орындауында тыңдап жатыр, бірақ оның оригинал нұсқасы бар ғой. Сол секілді Түркия мемлекетіне басқа елдер, кішкентай елдер орындап жатса, олар да қарсы емес деп ойлаймын. Жетістік деп білемін. Бірақ бізде телевидениеда мынандай бір мәселе бар. Біз мысалы Рысбек Атарсты шақырдық, мысалы Азамат Төртқарамен бірге қазақ қыздарын орындадыңдар, және біз каналға ресми түрде музыкальный справка деген бар, әуендік справка орындаған осылар, әні мына кісінікі, сөзі мына кісінікі деп қиналдық кәдімгідей, не жазамыз деп. Иә, енді сөзін, әні кімдікі екенін қиналсаңыздар тауып береміз, айта қоямыз. А бірақ енді сұрау жағынан қиналып отырсаңыздар, енді ол білмеймін, енді ол вопросты. Өйткені ол справка содан кейін неге барады? Анықтама авторлық қоғамға барады, сол авторлық қоғамнан сол ақша түседі авторларға. Иә, өзіңе хабарласты ма, хабарласмады ма редакторларым есімде жоқ, бірақ кәдімгідей іздеу үстінде едік сол әннің авторлары кім деген сияқты. Ол вопрос мен әлі сал көрсеткен жоқпын, шынымды айтайын. ешқайырмады жарайды. Рекең, шығармашылықты айтып жатырмыз ғой, бірақ дегенмен жаңағы плагиат мәселесі, енді ұнаған әуенге ыңғайластырып сөз жазу деген сияқты, ол жеңілдің үстімен ауырдың астымен сияқты. Өйткені әрине мен де, сен де мысалы кәдімгі мықты мықты шетелде пробадан өткен хит болған, жақсы жақсы хиттердің тізімі болған кезде шығармашылыққа уақыт та ниет те бір болмай қалады деп ойламайсың ба? Өйткені мысалы бұл фаст фуд секілді ғой. Мысалы бардың 5 минутта сатып алдың да жей салдың, барып үйге тауықты турап одан тамақ жасап жатпайсың деген сияқты. Жоқ, мына плагиатты шығарып отырған адамдар бар ғой, жаңағы әбжаппар әлқожа бар бауырларымыз да, қаншама әндердің бәрі плагиат, бәрі хит.
мына плагиат шығарып отыр деген сөз ол жеңілдің үстімен деп мен білмеймін. Себебі ол плагиатты табу үшін де еңбек ету керек, өзіне лайықты еңбек. Мына жерде студияда еңбек ететін болсаң, мына жерде ізденісте кәдімгі таңға дейін ұйықтамай отырып, сен оны бір апта іздеуің мүмкін өзіңе ұнайтын әнді. Бір ай іздеуің мүмкін, үш ай іздеуің мүмкін, енді бағыңа қарай да. Оның да бір ішкі патриотизм емес, бір ішкі намыс оянбайды ма? Неге біз мыналардың әнін қайталауымыз керек, олар біздікін қайталасын, біз түп нұсқасын жасайық деген сияқты бір жоқ, енді сондай әндерді көріп жатырмыз ғой, тек қана плагиат емес, менің репертуарымда плагиат өзі жоқ, мен бәрі деп отырған жоқпын. Осы бос ән шығар, қалған әндердің бәрін көріп жатырмыз енді қолымыздан келгенше бұйырғанында. Бірақ енді бір әндер ұнап қалады өзіңе, шығарғың келеді, идеялар келіп қалады, мынандай тақырыпта ән таңдағанда қандай критерийлерге қарап таңдайсың? Тойда өтімді болады деп пе, жоқ әлде мынау мына ән мені кәдімгідей әнші ретінде танытады деп? Бәрін қарайсың, екі жақты да қарайсың. Той жағына өтсе де екен дейсің, концертте де айтсам екен дейсің, сосын менің дауысымды көрсетсе екен осы ән деген сияқты. Бәріне қарайсың, сөзіне де қарайсың, мән бересің. Қарайсың ғой, бірақ дегенменен той әндері белгілі бір шеңбер. Ол жақта ауыр мағыналы әндер өтпейді, ритм жағынан да шеңбер бар. Сол үшін тойға өте алмай жүрмін ғой қазір. Сол үшін тойға енді басталып жатыр ғой, құдайға шүкір. Тойым көп, аллаға сансыз шүкірлер болсын. Енді алланың беріп жатқан несібесі ғой, балдарымның ризық несібесі. Мен сені түсініп отырмын, жақсы сұрағыңды түсініп отырмын. Бірақ тойдың әнінде ішіне музыкант адам болатын болса сыйдыруға болады, ана керек нәрселердің бәрін. Сен дауысыңды да көрсетуге болады сол жерде. Сөздің мағынасында беріп тастау болады. Міндетті түрде ауыр ән, бұл понятие растяжимый ғой сөз деген. Ол міндетті түрде ауыр емес, жақсы жеңіл сөзінде күрделілер бар, қиындар бар. Барлығын сыйғызуға тырысасың, білімің жеткен жеріне дейін жасайсың ғой. Жалпы жаңағы тойда көп қолданылатын, сонымен қатар сол той әндері дейді де, негізі эмоцияға негізделіп жазылатын әндер ғой. Ол белгілі адамда белгілі бір эмоция тудыратын. Онда сөз мағынасы бар деп те айту қиын. Мысалы Шымкенттің қыздары зын деген не деген сөз ол? Мысалы біріншіден кім MC Сайлаубектің өзі мысалы тіпті не айтып жатқанын түсініксіз, өзі де түсінбейді негізі. Сол сияқты мысалы айта берсең көп. Ана жақында бір ән естідім тойда, 75-25 қайтып келмейді, түрі-түрі-түрі-түрі деп сөйтіп ән бітеді негізі. Енді жарайды, мүмкін тойда көңіл көтеруге келген адамдар көңіл бөлмейді не деп жатқандығына, ритмі жақсы, әйтеуір бір билеп қайтсам ба, дем алып қайтсам ба деген бір ниетпен орындалатын шығар деп ойлайсың да. Бірақ негізі мысалы тойға тек қана дем алуға келеді дегенге мен мысалы сенбеймін. Иә, жақсылықпен бөлісуге келеді, бірақ бір мағыналы, жақсы, құнды дүниелерді естісем бе деп. Енді сондай өнер жақсы көретін халықпыз ғой, бірақ жаңағы әндер болып жатқан кезде мен мысалы былай бірнеше тойға түрік әріптестеріммен бірге бардым. Түрік тойына да бардым. Ол жерде енді ондай сәтте кәдімгідей салыстыру мүмкіндігі болады ғой. Ол жерде біріншіден анандай біздікінде үлкен дастархан жоқ, соған таң қалып қалдым, тамақ ішпейміз бе не деп. Бәрі кәдімгідей көңіл көтеруге келеді. Бірақ көбінесе тойдың 70% кәдімгі дәстүрлі түрік инструменттерімен жиналған оркестр, дәстүрлі түрік әндерін, дәстүрлі түрік билерін ойнаған кезде кішкентай баласынан қартайғанына дейін барлығы ол биді қалай билейтінін біледі. Ол ұлттық би өйткені. Сөйтіп көңіл көтереді де, бір содан кейін үлкендерді шығарып салғаннан кейін 3-4 сағат жастар өздері жаңағы современный деп айтамыз ғой қазір, сондай батыстың әндеріне билейді. Сол әріптестеріммен бірге қазақ тойына бардым. Құдайға шүкір түсінбей жатыр дедім де сөздерін. Өйткені сөздерін түсінсе менен сұрайтын еді. Не айтып отыр деп. Қазақи колорит жоқ. Иә. Өзіміздің нақышымыз жоқ. Ұлттық аспаптарымыз жоқ. Өзіміз тыңдамаймыз. Өзіміз соған бөлмейміз деген сияқты. Бірақ соны тыңдататын бірден бір адам өздеріңіз, өзің сияқты өнерпаздар емес. Айтайыншы, ондай ол бұл мәселе деген баяғыдан бері келе жатқан мәселе. Баяғыдан. Сол 2005-2004-тен келе жатқан мәселе, біздер өзіміз 2006-та келдік. Сол кезде кәдімгі қайнап жатқан мәселе болатын. Айтады, біздер осындай сапалы әндер жазамыз дейді, бір продюсерлер айтады. Өтпей қалады дейді. Өтпейді, обидно бізге дейді, қаншама ақша саламыз дейді. Неге анау келеді де, андай ән айтады да тойда жүреді, сол табады. Ол әнді бізде жазыламыз ғой дейді. Ол әнді бізде одан екі есе қылып күшті орындаймыз ғой дейді.
Бұл вопрос әуелден бар. Неге? Ол халықтың талғамы. Сондықтан халық... менің ойымша сен әнші болардың алдында өзіңе бір мақсат қоясың. Мен шығармашылыққа күшімді жұмсайын ба, жоқ әлде табысқа. Бұл бизнес проект пе, шығармашылық дүние ме? Деген сияқты таңдау жасаймыз. Сен сондай таңдау жасадың ба? Мен мынаны айтайыншы, жаңағы халықтың талғамы да осы мәселені айтайыншы, енді халық үшін болып отқаннан кейін халықтың талғамы. Халық, егер біз ойлаймыз, армандаймыз, андай бір жақсы дүниелерді хит қылса екен, көп адам тыңдаса екен, соларға қарай несі жүрегі бұрт тұрса екен бүйірлер деген сияқты ниетте. Бірақ енді сол әндерді хит қылып отқаннан кейін біздер ештеңе жасай алмаймыз. Жаңағы әңгіме айтылды, айтылды, айтылды. Айтылған жерде қалды. Ең соңында соған айтылған жерде қалып еді. Қазір соған иман келтіріп кетті, өздері сол системаға шығып жатыр бәрі. Иә. Орысша, қазақшаны айтпайтын адамдар баяғыда. Қазақшаны айтып табыс тауып бастап, қазақша айтып жайлап, қазақша айтып кетті. Андай стильде айтатын адамдар енді бәрі мүмкіншілігінше бұрмалады өздерін енді барынша. Енді соған көндік. Былай айтқан кезде. Екінші енді жаңағы сұрағыңа жауап беретін болсам, әр нәрсенің өзінің ережесі мен тәртібі болады да. Бірінші Алла қаласа, бір әрине өзің жүрегіңнен шыққан дүниені халыққа жеткізсем, халық соны қабылдаса, белгілі бір деңгейге жеткеннен кейін, әрине ішіне өзіміздің қазақи нақыштағы дүниелерді қоссам, домбыраны мысалы қосқан кезде тек қана сол баяғыша жаңағы терменнің мағамында емес, оны әртүрлі қосуға болады. Мысалы Ерболат Құдайбергенов қалай подавать етті ана рэпке екен деп, иә. Сол кезде мысалы талай әншілердің өзі қарсы шыққаны есімде, бірақ мен кезінде сол Ерболаттың дүниелерін көрген кезде мен қуанғанмын. Өйткені мысалы өмірі Мұқағалиді оқымайтын балалар, менімен құрдастар, Ерболат арқылы сол Мұқағалидің өлеңін өздері оқып жүргенін түсінген жоқ. Мен қазақпын деп Ерболат шығарды деп ойлап жүрсе де, дегенменен қазақ әдебиетіне деген бір үлкен бір сондай бір қазақ әдебиетінің үлкен нұрын іштеріне кіріп ұялады, өздері де түсінген жоқ соны қалай ұялаған. Жақсы бір айла тапты. Міне өте жақсы айла, жақсы бір тәрбиелік мәні бар. Мұқағалидің сөзін адамдар қалай жаттап алғанын білмей қалды. Иә. Мұқағалидің кім екенін сол ән арқылы танысқан адамдар бар. Біз білмейтін кәдімгідей соны Мұқағалидің атамыздың фанаты болып кеткендер де бар ғой, енді соны қарап жүрмін. Сондай дүниелер жасаған дұрыс. Мен Ерболатты, мен неге бұл сұрақтарды қойып неден қорқамын айтайын ба, Ырысбек? Дегенменен табыс табу кезінде оны орысша айтқанда чос дейді ғой. Бір хит сияқты бір тойда бір жақта өтетін ән шығарасың, содан кейін бүкіл Қазақстанды аралап кетесің ақша табуға сол әнмен. Бірақ бұл бір конвейер, бұл жерде шығармашылық аз. Шығармашылық аз болған сайын халық та ақымақ емес қой. Халық талғамы сол деп айтамыз, бірақ халық тойға мүмкін жаңағы әндер болады деп дайын келетін шығар, иә, сол үшін ақша төлеуге дайын шығар той иелері. Бірақ дегенменен рухты тамақтандыратын, ана шабыттандыратын кәдімгі рухани азық іздейді адам. Дегенменен той әндерін сол кезде тыңдайды деп айта алмаймын. Сол кезде мен мысалы көңіл күйім болмай тұр, ішкі мотивация алғым келеді мысалы, білмеймін, мен бір қызға ғашық болдым, ол мені тастап кетті деген сияқты түрлі жағдайлар болады ғой өмірде. Сонда мен қандай әнді қосам деген кезде қазақ орындаушысының сапалы әнін таба алмай қалама деп қорқамын да тыңдарман сондай сәтте. Мен мысалы Димаштың тойға шығып ән айтқанын елестетуім мүмкін емес. Бірақ Димаш Қазақтар деген атты шетелге енгізді. Мәссаған, мынау қазақ қой дейтіндей. Лондонға барып мысалы концертін адай күйімен бастады. Сонда енді күшті сапалы дүниеде Димашты мен өте қолдаймын, иә. Енді шетелге, бүкіл елімізге, бүкіл мемлекетке деген біздің, мен шетелге шықтым екен деп солардың нақышымыз, өзіміздің дәстүрімізді алып жүр, күйлер орындап жатыр, қазақша сөйлеп жатыр. Енді сонысымен де ол басқа әртістермен әлемдік деңгейдегі салыстырған кезде өзінің орны бар, өзінің харизмасы бар, өзінің белесі бар, ерекшелігі бар. Иә. Сөйтіп әрине біздің өзіміздің елде бұйыртса жасаймыз Алла қаласа. Қазіргі балдар соған ұмытылып жатқан балдар көп өте Алла қаласа. Ондай дүниелер жасаймыз. Мен түсінемін, сенің жаның айқайы менде де бар ол айқай. Өзіміздің қазақтың тойына барған кезде біздің қазақи нақыштағы жігіттер тұрса, бір ерекше нәрсе ойнап тұрса, жаңағы мен қазақпынның өзін домбырамен кәдімгідей киім киіп алып, тірі дауыспен, әуелі тірі дауыспен билемейді емес, билейді. Өйткені екінші таңғалатын дүнием, жарайды жаңағы тірі заказ беріп шақырып алдың,
Ол үшін фонограммамен айтады ғой. Құдай-ау. Енді иә. Оның просто бүйтіп ана интернетке кіріп та несін өлеңін қосып қойдың не, ол келіп сенің алдында билеп тұр не. Тірі дауыста болса екен деген. Бірақ тағы да бір сылтау бар. Әр ресторанда ондай дыбыс мүмкіндігі жоқ деген сияқты. Негізі, иә, айтатын адам айта береді әртүрлі аппаратпен. Әртүрлі жағдайда болады. Жұбыға көшіп отыр ғой балалардың барлығы. Сол көшсе екен, ақырындап ақырындап көшсе екен. Сонда шынығады да, дауысы да шынығады, өзі де шынығады. Өйткені әншілік деген ол Құдайдың бір бергені, содан кейін өмір біткенше бұл өзгермейтін дүние деген емес қой. Ол голосовой связка деген кәдімгідей ана бұлшық ет сияқты. Күнде шынығып тұрмаса, бір күні ол әлсіреп қалуы мүмкін. Әрине. Ал фонограмма оны әлсіретеді. Жарайды, Рысбек, өзің жалпы рахмет бұл шынайы жауаптарыңа. Өзіңді жақсы доспын деп есептейсің бе? Иә, есептеймін. Достыққа адалсың? Барымша адалмын. Енді өз-өзім күштімін деп ешкім айта алмайтын шығар, бірақ дегенмен достық. Жалпы әр көршінің болсын, достық болсын, әркімнің өзінің ақысын беріп отыруға тырысамын лайықты деңгейде. Неге бұл сұрақты қойып отырмын? Өйткені жақында ғана қазақ елі жақсы бір әнші қарындасынан айырылды, әнші қызынан айырылды, Жанар Хамитова. Және сен бірден осы жағдай орын алғаннан кейін Жанарға естелік ретінде арнап клип түсіріп ән шығардың. Сыншылы халықпыз ғой, біреу түсінді бұны, біреу түсінбеді. Көбісі осындай қайғылы жағдайдың қолданып отырып, өзінің бір танымалдылығын арттырғысы келді ме деп ойлап қалды. Мен шынымды айтайын, бірінші рет осы Жанар Рысбек ата Жанар Хамитоваға арнап клип түсірді деп біз қалауымды да хабарладық, ревью жаңалықтарынан көріңіздер деп. Сонда менің ойлағаным дұрыс жасапты деп ойладым. Өйткені жалпы біреу білет, біреу білмейді ғой. Көбісі ойлайды, Жанар екінші рет сахнаға оралғаннан кейін ғана екеуі бір-бірімен танысып, дуэт жазып жүр деп. Бірақ Жанар екеуінің кәдімгі өнер жолдарын бірге басталғанын мен білемін. Өткен жолы бірде бір қалалымға келген кезде оны дұрыстап баяндап, сипаттап айтып бергенсіңдер. Тіпті бір пәтер жалдап, өнер жолымыз бірге басталған еді деп. Жалпы мен үшін күтпеген жағдай болды. Мен үлкен шок болдым. Қалай кеше ғана сұхбатыма келіп отырған адам қазір дүниеде жоқ дегенге сенбедім. Фейк жаңалық екен деп ойладым. Содан кейін бұл бір әзіл екен деп ойладым. Бірақ бұлай әзілдеуге бола ма деп кәдімгідей таң қалып қалдым. Сен қандай жағдай? Қайдан бірінші рет естідің бұл жаңалықты? Иә, мен үйде ұйықтап жатқан негізі сол кезде таң атпай қоңырау шалды. Сосын мен трубканы көтермей жата беріп едім. Қайта қайта бірінен кейін бір қоңыраулар келе берді, келе берді. Сосын бір көтерейінші деп қараған кезде Тойдуман арнасынан келді. Соны сөйтсем осындай жағдай рас па, болып жатқан Жанардың басындағы дейді. Мен не жағдай болды деймін басында. Сөйтсем өмірден озып кетті ғой дейді. Қайтыс болыпты, солай рас па дейді. Мен шошып ояндым, сол кезде тұрдым да. Ойбай, қазір звондаймын деп, сонымен жан жаққа звондап кеттім. Жақындарыма звондадым, маняққа маняққа сөйтіп. Жанардың өзіне звондаған шығар? Жанардың өзіне де звондадым. Жан жаққа звондадым, сонымен айтты, хабар келді. Бір көп ұзаған жоқ, бір 15 минуттан кейін шынымен де қайтыс болды. Осындай жағдайлармен деп ауыр тиді шын. Мен де сенген жоқпын, себебі мен содан бір 2-3 күн бұрын сөйлескен болатынбыз. Көп сөйлесеміз, аптасына 2-3 рет сөйлесіп тұратынбыз. Иә, бір сұхбатында айтыпсың, соңғы рет сөйлескенде жаңағы өнер жайлы сөйлестік, болашағымыз жайлы сөйлестік. Жалпы жазған дуэтімізден жазылмаған дуэтіміз көбейді. Әндер дайын еді. Қарағандыдан келгеннен кейін жалпы Қарағандыға кетуінің себебі сол шығармашылық үзіліс болды ма? Сол жаққа барып ән жазсам ба деген үзіліс болды ма? Қалай? Иә, енді ол Жанар өзі бір ерекше қыз ғой әуелден. Иә. Қарағандыға қазір кеткісі келе ма? Қазір кетіп қалады Қарағандыға. Ертең шетелге кеткісі келе ма? Шетелге кетіп қалады. Ол біздер енді ойланамыз, асықпай дайындаламыз, так кету керек болатын болса бүйтейік, ол тек сондай бір ерекшелігі болатын. Қарағандыға барып демалып қайтам деп кеткен. Сол жақта ән жазам, бірінші осы жақтан бір студия таптым. Кішкене сәл-сәл өз өзіме келіп алсам, тойларға шықсам, бүйтсем, ән жазып жатырмын деген негізі сол жақтан да бір әндер жазып отты. Сол көп ұзамай осындай хабар келді ғой. Ойлаған жоқпыз. Біздің өзіміздің жоспарда
өткендегі шығарған ән, со жанармен бітпей қалған ән, одан кейін тағы бір ән бар. Ол тез ән еді. Ол әнде тұр, оны бірақ шығармаймын, себебі артық болып кететін сияқты бір жағынан. Жанарға деген тыныштық болсын деген ниетте, екіншіден жаңағындай әңгімелерден қашу мақсатында ар жағын айтқан жоқпын, бүгін айтып отырмын, негізі тағы да бір ән болатын десең жазайын деп отқан. Сосын тағы да бір бейнебаян түсіргіміз келген болатын, Алла қаласа. Сонымен осы жақсы, дәл осындай қарқында бірінші екінші жазған әнімізде болай беретін болса, біз тағы да жазай берейік, мынаяқтан дуэтті қолға алайық. Жеке шығармашылығымызға ешқандай әсер етпейді. Екеуміз бірімізге байланып отқан жоқпыз, екеуміз бірімізді білеміз, бір біріміз ыңғайлымыз, осылай жұмыс жасай берейік деп шешкен болатынбыз. Содан осындай жағдай болды ғой, енді ойлаған жоқпыз. Жалпы жанардың тағдырының өзі кәдімгідей бір үлкен телесериал түсіруге болатын драматургиясы бар әңгіме негізі. Жанар, сахнадан кетем дегенде хабарың болды ма сенің? Әуелі бірінші рет жаңағы суперстардан жарқырап шығып, арнаулы дуэтімен танымал болып, содан кейін кенеттен өмірін өзгертемін деген кезде хабарым болды ма, айтты ма саған? Біз білмей қалдық оны, ешқайсымыз. Жанар тез шешім қабылдатты, кетті ғой, енді жаңа өзінің жұбын тауып сөйтіп кетті. Өзі Жанар кететін кезде менің келіншегім болған, келіншегімді бірге тұрған кезде мен келіншегімді бірге тұрдым, бәріміз бірге тұрдық. Тұрмыс құрып кетті. Ешкім білмей қалды, тіпті продюсер де білмей қалды. Соның аяғысынан қыз іздеп кетті, салтанатты тапты. Ең бірінші, ана негізінде мен бір ешкім көп біле бермейтін сырларды бұны айтып берейін. Мына егізлі арнау тобы сенен басқа шықты, сенен басқа шыққаннан кейін күшті болып кетті деп айта алмаймын, орташа болып тұрды бір белгілі бір деңгейде. Одан кейін сенен басқа деген әннен кейін жігіттердің ерекше бағы жанды да, қалған әндерінде сүйреді, одан кейін әндер де жақсы болды. Осы егізлі бізді негізі алып келген Жанар. Жанар келді, Радик деген жігіт бар, Дворец Республикінің артында жасайды екен. Осындай ән жазып жатыр, маған подарок жасап жатыр, стилін мынандай қылып жатырмыз. Баяғы Толқын апайымыздың стилі мынандай еді, енді біз мынандай стилде жасап жатырмыз, ән күшті болу керек деп кәдімгідей ерекше толқыныспен алып келді. Сол Нұржан барды, дауысын түсірді. Бұл жерде жаңағы Жанардың енді несін айтып кету керек еңбегін. Ол хит деген әркімге бұйыра бермейді, әркімнен келе бермейді. Сөйтті да, әнді жазған кезде ән деген қатты сұранысқа ие болып кетті. Арнау тобы кәдімгідей, кәдімгі көз алдымызда басқа арнау болып кетті ғой. Әрине, сұраныс жағынан да, басқа жағынан да. Арнаудың кәдімгідей стилі сол егізілебізбен қалыптасқан сияқты болды негізі. Бірақ өзі айтқан жоқ, иә, бұл әнді. Сөйтті да, сонымен арнауда қалды ғой продюсерінде. Енді ол нәрсені мен айтқан дұрыс па, бұрыс па білмеймін, бірақ шындық болғасын айтып отырмын да. Бұл ешқай жерде айтылмайды. Нұржан досым да дұрыс түсінеді деп ойлаймын, Алла қаласа. Бірақ енді ақиқат болса, ақиқат қой, досым да дұрыс түсінеді, ертең ақыретте бәрі айтылатын әңгімелер ғой. Сөйтіп арнау кетті, енді арнаудың лицесі Нұржан ол кезде, енді бәрі бірді, бірақ ән сөйтіп атылып сөйтіп кетті. Сосын сөйтті де ол продюсер де білген жоқ, ешкім білген жоқ, Жанар сөйтіп кетіп қалса аяғасынан кім келді, жаңағы салтанат келді. Салтанат пен Нұржанның ең бірінші записінде өзім қатысқан болатынмын, мынандай қыса келдік қарашы. Деп сол кезде қарап, былай айтсаң дұрыс болады, былай айтсаң дұрыс болады деп сол жерде сырт көз сыншыл ғой, енді жаңағы білініп тұрады. Сөйтіп айтып көмектесіп ат салысқан бар, сол әнді әлі есімде. Салтанат қалай өнерге, ән өнеріне келгеніне деймін. Сол сәттің куәсі болдым. Иә, куәсі болдым. Бірақ енді Жанар, жарайды, осылай кенеттен өзінің өнер жолын тоқтатып шетелге кетті, отбасылық өмірді таңдады, біраз уақыт сонда болды, жоғалтып алдық. Көрермен жоғалтып алды, тыңдарман жоғалтып алды. Сендер жоғалттыңдар ма? Жоқ, әлде хабарласып тұратын? Жоқ, біздер де жоғалтып алдық. Біз енді өзінің отбасын өнерден тыс адаммен құрып кеткеннен кейін өзінің өмірі бар, несі бар, біз араласқымыз келген жоқ. Енді бір жағынан, екінші жағынан араласатында достық та болған жоқ. Білмейміз, нөмірін білмейміз, шетелдеміз, иә. Бастысы бақытты болса болды ғой деп, әркім өмірде көздеген сол бақыт қой, бақытты болса болды. Сонымен ұмытылып кетті, шынымыз айтсақ, әркім өзінің жұмысымен арнауға салтанат келсін, ісіп кетті, жақсылық кетті. Біздер бұл жерде өзіміздің жұмыстарымен сөйтіп жүріп келді ғой. Келгенде қалай хабар берді саған? Мен келгенде хабарласты ма, мен келе жатырмын деді ме, қарсы алып едім деді ме? Мен таңғалдым, келген мен экраннан көрдім, қай бір бағдарламадан көрдім да.
келген, бізге хабарласқан жоқ. Өзіңге ол көп ешкімге хабарласпағанда ғой. Қателеспесем, Астарлы ақиқат па, КТК арнасында бірінші рет шықты. Астарлы көрдім ғой, сол бір эфирден көрдім, деп таңғалып келіп жатырма, өнер келіп жатырмын деп жатыр. Мына деп жүрдім, біз ол кезде Севимен дуэт жаздық, бейнебаянға дайындалып жатырмыз. Әнді жазып қойғанбыз ғой, 5-6 ай өтіп кеткен, көп уақыт өтіп кеткен. Сосын биге дайындыққа, Севиге келіп жатқанын көрдім, Севидің инстаграмынан, содан жаңағы бейнебаянымызға биден дайындалатын едік, сол дайындығымызға барған кезде Жанармен келген ғой. Жанар екеуміз бір бірімізге қарап тұрдық қой, бүйтіп қарап, баяғы енді досымыз жақын, енді қатты байланыста болдық қой енді. Кәдімгідей бір бірімізге қарап бүйтіп ыңғайсызданып, сосын амандасып, қалайсың, денсаулығың қалай, бірдеңе сөйтіп сөйлесіп, ерекше әсерде болдым шынымды айтсам, енді ерекше. Табиғаттың да бір адамға жақ, бір адамдар болады, бір бірін көрген кезде бір біріне жамандық жасаған жоқ, бірақ бір бірін көп ұната бермейтін деген сияқты. Керісінше біреулер бір бірі тартып тұрады бір нәрсе, бірақ оларды ештеңе байланыстырмайды деген сияқты. Неге сол сондай бір нәрсе, екеуміз табиғатымыз ұқсады ма екен, әлде бірден дуэт жазу бір бірімізді жақсы танығаннан кейін ба, сөйтіп кәдімгідей бүйтіп қарап бір бірімізге дос ретінде жақсы көріп тұрдық та, қалай солай солай, ол мен келіншегім сірет Гүлназ қайда, бала шағаң қалай, Гүлназ күшті ғой, бірдеңе ғой деп жақсы сөздер, жылы сөздер айтып оны күшті болдық короче. Сосын ой болған жоқ басында дуэт жазатын. Себебімен екінші ән жазу керек едік. Менің өзімнің ұстанымым, бір ән емес екі ән жазған дұрыс дуэт жазғаннан кейін. Бір ән бірінші или екінші, или болмаса бір жерде кездесіп қалған кезде бір ән айтып орындап кетпей, екі ән орындап кетейік деген. Бірден жұп болсын, жұп болсын ба, иә. Сөйтіп екінші ән Себе айтты, Жанармен айтшы, мен Жанармен қазір айналысып отырмын. Жанардың досына келетін сияқты деді, айтқым келеді деген ән. Бауыржан Бимаханның әні. Сосын кезінде сатылған әнім ғой. Сөйттік та жарайды, онда орындап көрейік деп Жанарға жібердік, орындадық. Өте жақсы болған сияқты, адамдар кәдімгідей көп нелер болды. Сөйтіп екінші ән жазайық дедім енді. Бірден? Бірден, иә. Анаған бейнебаян түсіргеннен кейін бір ән шықты, олай ойладым, былай ойладым. Бір жағынан қимады мен, шынымды айтсам да. Өзімді айтқым келді, Күннен күнге деген ән өзіме қатты ұнайды, сонымен Жанарға тыңдатып, Жанарға да ұнап болды, айтайықшы осы әнді, айтайықшы, жарайды деп айтсақ еді. Сонымен Күннен күнге шықты, о да өте керемет кетті. Сосын ар жағын жаңағы айтып берген оқиға ғой, қалған дүниелерді үлгере алмай қалдық. Мен енді білмеймін қаншалықты бұл мәселеден хабарың бар, бірақ енді Жанардың осы өмірден озуына байланысты көптеген қауесет әңгімелер болды. Соның біреуі дәл осы Қарағандыға кетуінің себебі жаңағы продюсерімен келісім шарттарға келісе алмай байланысының үзілуі дейді. Кейбіреулер жоқ олай емес дейді. Қайсы ақиқат, қайсы шын? Шынымен де тағы да мәселелер туындай бастады ма өнерінде? Енді мен продюсер Севе ғой, енді екеуінің не байланысы арасындағы әңгімелерге ондайға мен араласпайтынмын, шынымды айтсам. Себебі біреудің, мен өзім қарсымын ондай нәрсеге. Біреудің басында болып жатқан оқиға үшінші адам болып келіп вообще оған араласпайтынмын. Не болған, қалай болған, не себепті, мен ешнәрсені білмеймін. А бірақ енді өліміне жеке бір адамды кінәлау деген ол қате. Жоқ, мен кінәлап жатқан жоқпын. Жалпы да, тек қана сол өзің білесің ғой енді Жанарды. Өте ауыр тағдырдың соққысын алған және де өзін қалпына келтіруге тырысып жатқан жан ретінде көрінді маған. Сұхбат алған кезде, есінде ме, бірге қалауымға келген кезде. Сонда кәдімгідей ана болады ғой, құлын өмірге енді келген кезде бүйтіп аяғы дірілдеп енді тұруға тырысатын. Сондай бір елес келді маған. Қалыптасу керек, әлі бір қорғанысы жоқ, нәзік бір кісі сияқты болып көрінді маған. Және де мен ойлаймын, егер мысалы шынымен де жаңағы шығармашылық байланыс тоқтады, енді осы продюсерлік орталықта емессің десе, Жанар кәдімгідей бір нетіп қалатын сияқты болып көрінді де маған. Соңғы үмітінің үзілгені сияқты болып қалады ма деп. Содан кейін бір журналист әріптестерімнен сөйлесем, мысалы соңғы сұхбатында тіпті әннен кетемін мен, басқа салаға кетемін деген сияқты әңгімелер айтылды деген. Айтылды? Айтылды, иә. Ол айтып отырмын ғой, ол қазір ән айтамын деп отырып, бір минуттан ән айтпаймын деп, екінші минут тағы ән айтамын деп айтуы мүмкін. Құбылмалы еді. Құбылмалылығы бар, ерекшелігі сонда. Бірақ оның жан дүниесін қалайтын өнер ғой, ән ғой, бәрібір мен жақсы танимын, жақсы білемін. Бір кездерде айтады, мен әнді қоямын, кетемін болды. Дейді, кетемін дейді. Сосын бір кезде айтады,
Рися, слушай, что-нибудь надо записать, по-моему, бірдеңе шырдеңе звондап тұрады. Кеше ғана әнді қоямын деген адам ба? Сосын мен сол себепті мен көп көңіл бөлмеймін жаңағы турнирден кетейім деген әңгімелерге. Отыра беремін, иә, әңгімесін тыңдап отырамын, иә, дұрыс деп отырамын, бір жерде ойымды айтамын, бір жерде отырамын. Сөйтемін да. Сосын уже соңына қарай қорытынды қоятын кезде айтамын, давай онда маған бүйтейік ма, сөйтейік ма, бүйтейік деймін да, болды сөйтіп. Нәтижелерге қарап жұмыс істеймін дейсің ғой. Именно осындай нелер тірліктер дегенде, ал былай енді өмірлік әңгіме сұрақ деп отыра береміз ғой әңгімесін айтып. Бірақ оның жан дүниесі өнерді қалады, өнерден әнсіз өмір сүре алмайтын адамдардың қатарынан, себебі кішкентай күнде уже суперстардан бір 16-17 жасында келді ғой. Есін білгелі ақыл тоқтатқалы осы өнермен бойын түзеген адам болғаннан кейін оның бойында көп сырласатын бедінде барынша енді ондай сырласамыз ғой. Енді өзім де сырымды айтамын, бірақ жанұяға жанұясы жайлы әңгіме қозғамайтынбыз. Бір мәселе тек балаларын сағынған жоқ, сағынады. Сол жайлы айт. Әр ана өзінің баласын сағынады. Ырысбек маған оңай емес қой деп айтады ғой. Оңай емес, мына жерде мынау, мына жерде мынау, мына жерде бала жағам қиын ғой деп та, бұл жерден халық жеп бара жатыр деп айтатын, бәрі сынап жатыр мені деп. Қазір Нұржанға айтып қойғаным дұрыс емес болды, неден қатты. Сен сол Нұржан Керменбаевпен болған екеуінің бір шағын дауын шешуге тырысып, содан кейін Нұржанмен кездестіруге тырысыпсың, рас па? Жоқ, мен былай болды, ол соны кездескім келеді, Нұржаннан кешірім сұрағым келеді дейді, кездестірші мені дейді. Барлығы біз баяғыдай достар болып жиналайықшы, yeah. Нұржан бар, сен бар, Медет бар, как старые времена деп айтады. Осы мен айтамын, енді ол қазір емес, себебі оның жанұясы бар. Отбасылы бәрі, иә. Отбасылы, ол қалай түсінеді, қалай алады, кішкене уақыт керек, бұйыртса көрерміз. Онда сені жеткізіп, сәлемім жеткізші дейді, кешірім сұрап жатыр деп. Менің мақсатым сол дейді. Сондай нәрселердің алдында жүр. Сосын ана инстаграмдағы жаңағы халықтың нелері, жаңағы сенікі дұрыс емес, Нұржанға неге бүй деп айттың, Нұржанға неге сүй деп айттың, бала шағаң бірдеңе шірдеңе деген сияқты, сен неге бүй деген нәрселердің барлығы оған соққы болып дейді. Маған бүй деп айтып жатыр, мына халық бүй деп жатыр. Мен айтамын, әр комментарияға көңіліңе ала берме деймін да. Говори, значит, ты что то делаешь деймін да. Ол деген үлкен мағынаны береді. Сен жұмыс жасап жатқан кезде ғана осындай әңгімелер болады, иә. Сен жоқ болсаң ешкімге керек емессің, сен ағайыннан басқа ешкім әңгіме болмайды деп шыққан кезде осындай тірлік болады. Ол қалыпты жағдай деп десем де дейді да, бірақ біраздан бірақ дегенмен қабылдайды. Ана бір комментарийді оқып едім, анау маған қатты жазыпты деген сияқты, ана ауыр жазып жіберіпті деп бәрін көңіліне алатын. Оның үстіне мына семей соққысы, оның үстіне мына творчестволық соққы, неғып басқа болып кеткен өнер қазір дейді да, баяғыдай емес дейді да. Неге барлығының айтатын әндері мынандай болып кеткен дейді, жаңағы өзің айтқан әңгіменің тойский әндер деп айтады, неғып мынандай әншілер шығып кеткен деген сияқты әңгімені көп айтатын. Енді айтамын, 11 жылдық, 12 жылда бәрі өзгерді қазір. Енді қазіргі халықаралық тепе-теңдікті сақтап сіңісіп кету керексің бәрібір де. Халық не сұрап тұр, соны бересің. Бүгін сұрағанын бер, ертең басқа нәрсе сұрауы мүмкін, оны ертең бересің деп түсіндіресің ғой барлық нәрсе. Сөйтіп бір басқа әлемде жүрген адам құсап, өзі кішкене нейлі қызықты қыз ғой, жүретін шынайы қыз ғой. Оны жаңа танып алу үшін 10 минут жетеді негізінде. Шыншыл қыз да, ешкімді алдамайды. Бүйтіп басқа әлемде жүрген адам құсап жүреді. Рысбек, слушай, неге бірдеңе деп ойына келіп қалса, соны сұрай қояды, бірдеңе деп. Сосын отырып жауап бересің екі сағат. Сондай болады. Кәдімгі бір болады ғой, адам ұйықтап қалып 10-12 жылдан кейін оянған адам сияқты, иә, кәдімгі. Мынау неге былай, мына өзгерістер үлкен екен ғой деген сияқты. Сол жанардың бір сөзі менің есімнен кетпейді ғой. Бұйыртса оны да саламын. Маған айтатын, е, жанар, бәрі нормально деп, қалайсың десең, Рысбек, с тобой мне ничего не страшно дейді да, постоянно сөйтіп айтады, сенің қасыңда ештеңеден қорқып қоймаймын деп, с тобой ничего не страшно деп көп айтатын. Сол сөз қалып қойған ғой ойымда. Әрине, енді жақын досым болғаннан кейін үлкен сағыныш қалды. Жалпы енді балапандардың тағдыры қалай болып жатыр? Сол әкесімен бірге ғой олар. Мен шынымды айтсам, ол жағын білмейді екенмін да. Себебі адамның бір определенный бір рамка бар, содан шығып кетуге болмайды. Сол себепті ол жағынан мен дистанция ұстаймын. Айтады енді, қиын былай былай деп,
жарайды деп енді оған кіріспеуге тұрсам. Себебі жанияның құндылығы не екен, өзімнің жанием бар сөзім білемді. Кім кінәлі деп сұрақ қойған жоқпын, жалпы. Жоқ, жалпы айтамын, иә. Әкесінің қолында ғой. Сол, иә, мен де қаламас едім, менің жанияма біреу кірісіп ертең күнге ішім кепіл бермейді, не болатыны. Сол себепті өзіме қаламаған нәрсені мен біреуге жасамаймын да. Ертең сұрап отырмын да, мысалы, балапандарының бойына өнер дарып келіп, Рысбек аға, анамның жолын жалғастырғым келеді, көмек көрсетесіз бе десе? Әрине, бірінші әкесінің рұқсатын алып, батасын алып, әкесі қолдап, иә, бауырым, әрине, қалаймыз десе, мен дайынмын ғой. Әрбір қазақ үшін дайынмын, оның қасында досым болғаннан кейін барым салам ғой. Әрине. Рысбек, әдемі әңгіме болып жатыр, эфирлік уақытымыз аяқталуға жақын, сондықтан негізгі сұрақтарымды қояйын өзіңе байланысты. 5 жылдығын білмеген жігіттен бездей халқымызда. Арманың қандай жалпы? Өнерде жүрсің, белгілі бір тіршілікпен айналысып жүрсің. Қарбалас тіршілікте әрине тек қана шығармашылыққа кетемін, ақша табуды екінші орынға қоямын деп айта алмайсың. Өйткені сені түсінемін, 4 балаң бар, олар күнде тамақ ішкісі келеді. Әйелің бар, отбасың бар, ата-анаң бар, туған туыстар бар дегендей. Олар үшін сен Рысбек аташсың ғой, ана жерде жүрген, ән айтып жүрген, бәрі сені мультимиллионер деп ойлайтын шығар. Сондықтан дегенменен жұмысың табыс алып келу керек. Бірақ не тек қана табысқа кетіп қалсаң, жаңағы айтқанымыздай шығармашылық ақсап қалуы мүмкін. Арманың қандай жалпы осы жолда? Мен осы дүниені жасасам, мен осындай дәрежеге жетсем, демек мен Рысбек аташ ретінде қалыптастым, ертең ұрпағымыз десе табатын дүниесі бар деп айтамын. Менің жалпы арманымды айтайын, бірінші бер жағынан бастап айтайын, бірінші арманым әрине үлкен белестерді бағындыру, үлкен белестерге жету, бір халыққа пайдалы жарайтындай ұлдардың қатарынан болу, әрине сол өнерден белгілі бір шыңға жету. Және де ең үлкен армандарым, жалпы өмірде жасап кеткім келетін арман, үлкен бір дәулетті адам болғым келеді. Қаржылай дәулетті адам, сосын бір қазаққа көмектескен, бір 20 қазақтың баласын Гарвардқа оқуға жіберсем, ол дәл сөйтіп өзінің тағы 20 баладан 20 бала жүрсе, 200 одан 2000 сөйтсе, сосын бір жаңағы бомждар бар ғой, мына жерде жататын, соларға бір 4 этажды 5 этажды үлкен үй салып, қасына мешіт салып, екінші мүмкіншілік бергім келеді. Жұмыс бірдеңелер жасап, бір үлкен проекттер жасап, түпкі арманым да. Өмірдің ең үлкен қызық нәрсе, өмірдегі ең үлкен бақыт, біреуге жасаған жақсылығын одан асқан рахат жоқ деп білемін да. Менің патологым сол, біреуге жақсылық жасау. Адамның тағдырын өзгертетіндей көмек көрсете алатын дәулет болса дейсің. Мен үшін ең үлкен патолог рахатым, кайфым, былай айтқан кезде сол одан асқан рахат жоқ. Енді оған дейін біздер енді 4 қара нанға да тоямыз ғой, алдымызда жеп отырған, тек қана жеп ішу үшін өмірге келген жоқпыз ғой. Негізі арманым сол, бірақ оны алла жеткізсе. Енді оған дейінгі армандарым әрине, бірінші өзім еңбектеніп, өзім осы жолда осы өнерден бір үлкен белеске жетсем, дұрыс жолмен, адал жолмен дұрыс дүниелер жасап, жақсылықты бәрі қалайды ғой енді. Алланың бұйырғанын көреміз. 4 балапаның бар. Қанша қыз? 3 қызым бар. 3 қызым. 3 қыздан кейін 4-ші ұл дүниеге келді. Қыздарыңның біреуі әнші боламын десін. Өзің айттың, мен қызғаншақпын дедім. Иә. Жоқ, қарсы болатын шығар. Мен өнерге келген қаламаймын қыздар. Қиын ба? Қиын. Қыз үшін? Қиын. Өте қиын. Қыз үшін емес, ер адам үшін де қиын, қыз үшін вообще мүмкін. Мен елестетіп қанша болам десе қарсылық білдіремін, басқа нәрсе көп қой. Талантты болса ше? Таланты болса өзі үшін айтады дейді. Басқа мен қыздарымды неге жаңа гимнастикаға беремін, неге беремін, жақсы нәтижелер көрсетіп отыр. Басқа жағынан шықса екен деп ойлаймын, армандаймын өзім. Бірақ әрқайсысына бірдеңе шығарғым келеді енді өзімше, біреуінен бір, бірақ спорт жағынан шығарғым келеді. Үлкен қызым жақсы оқиды, білімге мықты. Жақсы әкесің бе өзің? Білмеймін оны. Өзімді жақсы әкемін деп айта аласың? Оны келіншегім мен бала шағам айтпаса, мен айта алмаймын оны. Қаншалықты жиі өткізесің балаларыңмен уақытты? Қазір жиі өткіземін, бос уақытым барын сол кісілермен өткіземін. Үйдемін бос уақытым. Мүмкін болғанша дейсің? Мүмкін болғанша. Жалпы сенімен
әңгімелесіп жақсы бір феномен көріп отырмын дейді. Өйткені көп өнерде жүрген әншілермен де актерлермен де сұхбаттасқан негізі. Көбісінің 90%-ның жауабы өнерде дос табу қиын. Өйткені дегенменен бір салада жүргеннен кейін бетіңе күл берсең қауесет сөздер тарайды. Біреуге сену қиын. Басында сеніп едік, күйдік, содан кейін қазір енді бір иммунитетіміз қалыптасты деп. Бірақ сенің достарының көбісі өнерде. Өнерде достық бар ма? Дос деген нәрсе. Дос дегеннің толық мағынасын қарастырайықшы. Дос дегенің кәдімгідей жанын шығып бара жатса, әлемнің екінші шетінен саған ұшып келетін. Дос деген нәрсеге мен өте жақсы көремін. Мен дос деген нәрсемен сондай немен өскен, сондай тәрбием сондай болатын. Біріктіріп енді аузым күйді, менің де көп күйді. Бірақ енді ондай нәрселерге көз жұмып қарау керек. Жұмам көзімді де, көбіне жұмам. Қандай ауырлықтар келді. Қаншама жақсылықтар, айтылмайтын әңгімелер де көп та. Бір өміріне соң жақын әкесінің өміріне қауіп төніп тұрған кезде, қолымнан келген барлығын жасаған кезде, мен бір болмашы дүниеме істеп бермей қалып, мен бір сол жағдайды істеген кезде, отбасым, әкешем қонады-ау деген жағдайды істемей қалған сәттер болды. Сол кездерде қатты тиетін басында, сосын ән көзіме жасылып отырсыз ондайдың мында. Мен саған айтпап едім, мынандай жақсылық жасадың ба, сен неге маған мынаны жасамадың, мынау саған қиын емес еді ғой, мен саған тауып бердім ғой, мынаны саған беремін деп тұрады ғой деген сияқты мәселелер. Сен мынандайсың, сенікі дұрыс емес деген кезде шешем айтады ғой, не қыласың деп. Әркім көңіл деген нәрсе бар, оның көңілі жетпей қалған ол нәрсеге. Сен көңілің кең шығар деп, адам мен адамның бір-бірінің айырмашылығы сол дейді да. Сен көңілің, ол негізі жақсы болады дейді. Сенікі дұрыс емес дейді да. Қалай дұрыс емес деп ойлап сөйтіп өмір келе түсіндім. Сосын айтады ғой, идеальный дос іздесең жалғыз қаласың деп. Сол себепті қазір қандай бар, солай қабылдап отырсаң, қабылдайсың деп. Болғанына рахмет деп. Неден қорқасың? Қараңғылықтан қорқамын, жалғыздықтан қорқамын. Жалғыздықтан қорқасың. Арманыңды айттың. Жалпы өте әдемі сұхбат болған сияқты. Саған тілерім тек қана осы өнер жолында емес, жалпы тұлға ретінде үлгі көрсететіндей. Ертең өсіп келе жатқан өскелең ұрпаққа осындай респекттей, үлгіміз ағамыз бар ғой деп өсетіндей тұлғалық дәрежеге жетуіңе тілектеспін. Әмин. Жақсылық тілеймін әрине. Жақсы хиттер, жақсы кәдімгі мағыналық жағынан, тәлім-тәрбиелік жағынан бір рухани азық болатын жақсы шығармашылық дүниелерді тілеймін. Әңгімеге рахмет, құрметті көрермен. Бүгін бізбен бірге сұхбаттасқан белгілі әнші Ырысбек Аташ. Ертең 13:45-те кездескенше сау болыңыздар. Рахмет.